Быйыл соғыс ардагері, публицист, аудармашы Өтебай Ханахиннің туғанына 100 жыл. Мерейтойға орай Әлия музейінде әдеби кеш өтті. Шараға тарихшы өлкетанушылар және студенттер қатысты. Ардагердің ұлы Саябек Ханахин әкесінің өмірі туралы тың деректерге толы бейне материал көрсетті. Жиында Өтебай Ханахиннің еңбектерін қайта басу мәселесі де қозғалды. Өтебайдың аштық туралы жазған Қарт сарбас хикаясы 16 жылға көтеріс, 30 жылға ұзақ көтеріс. Соны өз көзіменен көрген адам 30 жылға жағдайды. Сол барлық көрген білгенін 80 жылдардың басында қағазға түсіріп жазып, баспадан, жазушы баспасынан шығарайын деп жатқанда 20 мың кітапты Мәскеуден нұсқау келіп өртеп жіберген. Сол кітаптың біреуі кітаптың редакторлығын жасаған атақты жазушы Мұхтар Мағауиннің қолына түсіп, ол шетелге алып шыққан. Міне сол кітапты біз қазір баласы Саябек Өтебайұлы жарыққа шығарып, 3000 данамен Қазақстанға таратып жатыр.